Қайырлы күн оқырмандар, бүгін сіздерге өте дәмді әрі жеңіл, тез дайындалатын творог қосылған пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін қараңыз. Ең алдымен таза ыдысымызға 4 жұмыртқаны саламыз. Үстінен 200 граммдай қант сеуіп, жақсылап миксермен толықтай ағарғанша араластырамыз. Бізде жұмыртқа бөлме температурасында болған дұрыс. Үстінен 120 граммдай айран және 80 грамм сұйық май құйып, тағы да бір араластырып аламыз. Және де ұнымызды алдын ала електен өткізіп алып, осыны 2 бөлікке бөліп салып араластырамыз. Және 1 шай қасық қамыр қопсытқыш салуды ұмытып кетпеңіздер. Ұнның екінші жартысын салып, тағы да жақсылап миксермен бір араластырып, осы дайын болған массамызды 26 сантиметрлік осындай табаға пергамент төсеп құйып аламыз. Енді бетіне салмасын дайындаймыз. Ол үшін творог, 1 жұмыртқа және аздаған қант сеуіп, осыны блендермен немесе миксермен жақсылап бір араластырып аламыз. Енді осы салмамызды кондитер мешокқа құйып, немесе мен сияқты осылай қасықпен осындай тор сияқты салып, бетіне құйып шықсаңыздар болады. Және осы массаны 180 градуста 50 минуттай пісіріп аламыз. Және де суығанша пештен шығармаймыз. Міне осымен біздің пирогымыз дайын болды. Күнделікті шаймен ішкенге де, қонаққа қойғанға да ұялмай қоясыз. Өте дәмді болып шығады. Сіздер де осы рецептпен жасап көріңіздер. Бір жасағаннан шығатын рецепт. Ал ендеше видео ұнаған болса лайк басып, астына пікір қалдыруды ұмытпаңыз.